Эфирде сана бағдарламасы, сәлеметсіздерме, біз бүгін талқылайтын тақырып волонтерлік феномен деп аталады. Осы тақырып жөнінде студияға ой қосуға келген азаматтарымызбен таныстырып өтейін. Тамирис Машан, әлеуметтанушы, Дина Әкіміш, Евразиялық университетінің экологиялық волонтерлік клубының төрағасы, Латиф Барпиев, жаңа туған нәрестелерді оңалту, ата-аналарға арналған мектеп жобаларының негізін қалаушы, және Айбек Досымбетов, ұлттық волонтерлік желінің атқарушы директорының орынбасары. Қош келдіңіздер. Әңгімені тақырыптың қайнарынан бастайық. Әлемде жалпы волонтерлік қызметтің тарихы қай кезден бастау алады, қалай басталды деген сұрақтан бастасақ әңгімені. Негізі волонтерлік сөзі француздың волонды деген сөзінен шыққан. Ол адамның тілегі немесе еркі дегенді білдіреді. Мысалы, Америкада волонтерлік деген ұғымы кен таралмаған. Олардан сөздіктерінде волонтерлік, волонтерлік ұйымы, волонтерлік іс, волонтерлік жұмыс деген сөздерді жиі кездестіруге болады. Негізі волонтерлік жұмыс деп ешқандай сыйақы күтпейтін адамдар орындайтын жұмыс деп альтруистік жұмысты деп айтамыз. Әдебиетті қарайтын болсақ, біздің отандық ғылымдар волонтерлік сөзін адамдардың өзінің ізгі ниетінен, өз қалауы, өз таңдауы бойынша жасаған қызметін деп түсіндіреді. Өзіңіздің волонтерлікпен айналысқаныңызға қанша жыл болды шамамен қазір? 5 жылдай болды. 5 жылдай уақыт. Осы отырған азаматтардың арасында ең тәжірибе волонтер деп қайсыңызды айтуға болады екен? Айбек мырза, Латиф мырза, қанша жыл болды айналысқандарыңыз осыпен? Мен волонтерлік жұмыспен 10 жылдан көптен айналысып жүрмін. Бірінші болып сол балалар үйіне барып жұмыс жасап, содан қазір 10 жылдың ішінде 4-5 проекттерді жұмыс жасап келіп жатырмын. Неліктен осында шешім қабылдадыңыз? Балалар үйіне барып жұмыс жасауды осыдан 10 жыл бұрын. Өзімнің жұмысым дәрігер болған соң, мен дәрігер болған соң жас балдарға көмек беретін болған соң, сол өзімдің жұмысыма волонтерлік жұмыс жақсы сәйкес келетін болған соң, және де өзімнің жас мектеп кезінде жүрген уақытында қиыншылықпен өткеннен соң, сондай балдарға мен өзім қалай болған, қазірде қалай жүргенімді көрсету үшін сол балдарға, балдармен айналысуға шешім қабылдадым. Және де сол балалар үйіне барған кезде оларға өзіңдің қалай аяққа тұрғаның айтып түсіндіріп, оларға сондай пример болып айтатын болсаң, олар соған қарап, менен басқа адамдар болған екен қазір мынандай үлкен жерлерде жұмыс жасап, адамдарға көмек беріп жүрген туралы естісе, және де волонтерлік еріктілік жұмыспен айналыссаң, ол да саған өте көп көмек беретінді түсіндіріп кететін болсаң, оларға ол бір түрткі болады. Үлгі болайын дедіңіз ғой. Иә. Айбек мырза, сізде қашан басталды? Мен енді жалпы былай белгілі бір жоба аясында басталды деген бір қате болар. Волонтерлік ол бізде бұған дейінде келе жатқанда ең басында біз көнесіз бар үмме деген. Үмме жалпы барлығы бірігіп көмектесіп, одан кейін асар деген өзіміздің елдің жалпы сөзіміз бар ұғымды. Яғни біз бәріміз енді ауылда өстік, ауылдық жерде сол мектеп қабырғасында жүргенде сол асарға ата-анамыз жіберетін, көршілерге, туыстарға, жалпы ауылдағы көмек қажет етілген жағдайлардың барлығын бізді жіберіп отырды. Ол кезде шындығына керек мен барып, енді ата-анамыз жібереді, біз барып сол жерге тегін қызмет көрсетіп, ол жердің жұмысын жасап аяқтап кететінбіз. Енді бірақ ол кезде ол сөзді жаңағы волонтер деген сөзді екенбіз, мен волонтер болып жүрмін, мен тегін көмектесіп жүрмін деген әрине түсінік болған жоқ бізде. Өйткені ата-анамыз жіберді, ата-анамыз тапсырмасын орындап жүр деп ойладық. Негізінде солдан басталып кеткен, негізінде волонтерлік. Байқамай басталып кеткен. Енді мынау енді негізі бұл бұрында ата бабадан келе жатқан біздің асар деген жалпы біреуге көмек қолын созу деген бағдарлама, бұл жалпы түсінік бар ғой. Жалпы енді ол бертін келе халықаралық жалпы әлемдік тәжірибеде волонтер деген жалпы терминді біздің елге енгізіп, қазір енді мемлекет
тың деңгейінде ұйымдастырылып жатыр ғой қазір. Волонтер сөзінің тікелей қазақшасы ерікті деп аударылмайды енді. Бұрыс мағынасы бірдей сәйкес келетін болғаннан кейін бізде асар деген сөз бар, ерікті деген сөз бар, көне сөз үмме деген бар. Бұның барлығы негізгі мағынасы кез келген адам өз уақытын қиып тегін ақысыз қызмет көрсеткен қызмет түрін айтады. Яғни бұл енді волонтер сөзі әлем деңгейінде осы біздің сөздерге сәйкес келгеннен кейін бұл халықаралық термин ретінде бұл біздің елге келіп бұл біздің елде қабылдады. 2016 жылы волонтерлік қызмет туралы заңды 30 желтоқсанда қабылданған сол заңның ішінде волонтер сөзі тікелей қазақ тіліндегі аударылмайды, тек мағынасы ретінде біз қазіргі жағдайда асар сөзімен байланыстырып қазір қолданып келе жатырмыз. Енді 2020 жылды мемлекет басшысы елімізде волонтер жылы деп жариялағаннан бастап осы республикадан үлкен орталық ашты, республикалық волонтерлар фронт офисі деп. Сол ашылған уақыттан бастап сол волонтерлік жалпы заң аясында бар, жалпы мемлекет аясында бар осы салада қазір 2020 жылдан бастап осы орталықты жұмыс жасап келе жатырмын. Түсінікті. Тамирис ханым, алып қосарыңыз бар ма? Жалпы волонтерліктің ерекшеліктері мен мақсаты жөнінде айтып отырсаңыз. Я менің ойымша волонтерлікпен айналысатын адамдар басқа адамдарға көмек көрсеткілері келеді, қоғамға деген пайдасын алып келуге. Мен болсам волонтерлік жолымды 2018 жылы бастадым. Ол кезде жасым 19-да болған. Камбоджаға барып келдім. Сол жердегі әл-ауқаты төмен балаларға ағылшын тілін үйреттім. Сосын содан келген соң оның онлайн волонтерствосымен Пакистан Харьковта тұратын пакистандықтарға орыс тілін үйрететін болатынмын. Ол кезде Ресей мен Украинаның жағдайы жақсырақ болған кезде. Мектеп бітіргеннен кейін бірден университетте оқып жүрдім, иә, бірінші курстан кейін. Неліктен Камбоджаға баруға шешім қабылдадыңыз? Орайы келді ме? Дәл сол қызметті мүмкін осында да атқаруға мүмкіндік болған шығар. Мен Назарбаев университетінде оқыдым. Сол жерде фаундейшн жылында біз ғылыми жоба жазатын болатынбыз. Және менің ғылыми жобам Таиландтағы балалар проституциясы туралы болған. Сондықтан мен Азиядағы оңтүстік шығыс Азияға барғым келді. Өзім сол жердегі балалар қалай өмір сүреді, жағдайлар қандай деп көргім келді. Сондықтан Таиландқа және Камбоджаға заявка бердім. Ол ISEC деген халықаралық жастар ұйымы арқылы бардым. Ол ұйым 1948 жылы құрылды. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін жастардың көшбасшылық қабілеттерін жетелеу үшін және әлемде бейбітшілікті жетелеу үшін ашылған болатын. Сол бағдарламамен барып келдім. Латиф Мырза мен Тамирис Мырза, екеуіңіздің айналысатын бағыттарыңыз бір секілді, иә, балалар қатысты. Сізде жаңа бір сөзіңізде айттыңыз, өзімді үлгі ретінде балаларға көрсеткім келеді деп. Қалай ойлайсыз, жалпы біздің елдегі волонтерлік қызметтің басты ерекшелігі неде? Мысалы, жаңа Тамирис айтып отырғандай, үлкен проблемалар салада бар ма? Енді біз білеміз, ол волонтер елдердегідей, дамушы елдердегідей, иә? Қазақстанда қазіргі таңда өте жақсы дамып келе жатыр. Себеп 2013 жылы мен ерікті болып, волонтер болып жұмыс жасаған кезде біздің ұғымда басында көп 10 жыл бұрын ғой осы. Иә, 10 жыл бұрын. Балдар біз қатар балдар 25-28-30 жасар. Көбісі осы жаста еді. Қазір енді көп жерге барамыз, көп волонтерлік ұғымдарын білеміз. Олардың көбісі қазір 16 жасар, 18 жасар, 12 жасар, 15 жасар. Олар көбейіп келе жатыр. Ол себеп үлгі болатын адамдар көбейді. Біз сияқты үлгі болатын адамдар көбейді. Сондықтан қазір бізде Қазақстанда басқа мемлекеттерге қарағанда өте асып келе жатыр. Жастардың волонтерлікпен жұмыс жасауы, және де мен 2018-2019 жыл, 2017 жыл Ресейге, Мәскеуге екі рет барып келгем. Волонтерлік жұмыс бойынша оқуға, және де өзіміздің Қазақстанды үлгі қылып көрсету үшін. Сол кезде ол жақта да жастар өте аз еді. Қазір 2023 жыл мен көріп жатырым, волонтерлар жасы өте төмендеді. Ол өте жақсы. Ең жас волонтер нешеде Қазақстанда?
4 жасар. Ол жақында болып өткен Караван Добра деген біздің фондта ол жерде көрсетіп шығарды. Оған бағана медаль беріп, ол өзінің қарындастарына өрт болған кезде өрт сөндірушілерге телефон соғып, бізде үйде өрт болып жатыр, ешкім жоқ, мен 4 жасармын, екі қарындасым бар деп телефон соғып, содан қазір Караван Добра деген анада 4 жасар ең кішкентай деп айтсам болады. Оны өзім танимын. Дина, сіз мынау Евразия ұлттық университетінің жанындағы экологиялық волонтерлық клубтың төрағасы екенсіз. Қандай клуб, немен айналысады? Егер ерікті болсаңыз, күніге, тәулігіне, болмаса аптасына, айына қанша сағат уақытыңызды тегін қоғамдық қызметке үмелетуге, асырлатуға жұмсайсыз? Мен өзім ең алғашқы рет волонтерлікпен студент кезімнен бастадым волонтерлік жұмысты. Біз Евразия гуманитарлық институтта әлеуметтік тәрбие жөніндегі проректор Ярослава Николаевнаның жетекшілігімен бірінші курс студенттерге волонтерлік негізінде бейімделу бойынша тренинг өткіздік. Әрі қарай Евразия ұлттық университетінде магистратурада оқып жүргенінде біз профессор Гани Каргина Длимбетованың жетекшілігімен волонтерлік қызметін әрі қарай жүргіздік. Және де студенттердің қызығушылығын арттыру мақсатында біз экологиялық еріктілер клубты аштық. Негізі мамандығыңыз қандай? Педагог-психолог. Педагог-психолог. Экологиялық тақырыптарға қарай бейімділігіңізді арттырдыңыз. Қанша адам бар қазір қанда студенттер арасында? Бізде клубта 100-ге қарай эко-волонтерлеріміз бар. Біз студенттермен, эко-волонтерлермен жұмыс жасаймыз. Әртүрлі іс-шараларды жүргіземіз, студенттер мақалаларды жазады, конференцияларды ұйымдастырамыз. Сол эко-волонтерлер бізге... Тек қана студенттер? Студенттер, да. Тек қана студенттер. Әркім әр бақытта көмектеседі. Мысалы, көшеге шығып, далаға шығып, табиғат аясына шығып, тазалау жұмыстарымен айналысасыздар ма? Жоқ әлде тек экология жөнінде насихатпен айналысасыздар? Насихатты сонымен қатар волонтерлерге қалай ғылыми текстерді жазуға, мақалаларды шығаруға көмектесеміз. Ғылыми еңбектерді жазады, сосын әртүрлі іс-шараларға қатысады біздің волонтерлер, субботник, плогинг дегендерге. Сонымен қатар біз, мысалы, бізде Евразия ұлттық университетінде 13 факультет бар. Біз әлеуметтік ғылымдар факультетте жұмыс істейміз. Бірақ бүкіл 13 факультетте біз филиалды аштық. Экологиялық еріктілер клубының филиалдары бар. Әрі қарай біздің жұмысымыз үздіксіз білім беру мекемелерде жалғастырамыз. Мысалы, колледждерде, мектептерде, жоғары басқа да жоғары оқу орындарында біз экологиялық филиалдарды ашып, сол студенттермен, оқушылармен да жұмыс сол бағытта жасаймыз. Айбек Мырза, сіздің жұмыс кішкене кең масштабтағы жұмыс, иә? Сізде сіздің ұжым негізінен елдегі волонтерлікпен айналысатын ұжымдардың, ұйымдардың, үкіметтік емес ұйымдардың басын қосады. Шамамен статистикалық тұрғыда алатын болсақ, қанша үкіметтік емес ұйым біздің елімізде еріктілі жаңағыдердің басын біріктіреді? Қанша мың Қазақстанда ерікті бар? Және қазіргі жалпы картина қандай? Өсіп келе жатыр ма? Азайып келе жатыр ма? Егер өсіп келе жатқан болатын болса, олардың жас шамасы кімдер? Мысалы, дейін айтып отырғандай, тек қана жоғарғы оқу орындарының студенттері ме? Әрине, енді бізде ауқымды жұмыс болғаннан кейін, біз жалпы еліміз бойынша республиканың барлық аймақтарындағы волонтерлермен, волонтерлік ұйымдармен тікелей қарым-қатынаста отырмыз. Барлық аймақтар бойынша? Барлық облыстар бойынша. Енді 2020 жылы өздеріңіз білесіздер, волонтер жылы деп жарияланғаннан бастап, республикалық волонтерлер фронт офисі, одан әр аймақта аймақтық волонтерлер фронт офистер ашылды. Яғни бұл барлығын атқаратын қызметтері бір, яғни республикадағы, біз республика бойынша біріктірсек, аймақтағы волонтерлік фронт офис, сол аймақтағы барлық үкіметтік емес ұйымдармен волонтерлердің басын қосып біріктірумен айналысады. Енді қазіргі таңда
600'den astam hükümetlik emes uyum bar volontyorluk kizmetine aynalsıp Respublika boyunca. Respublika boyunca. Osı turak türde volontyorluk jobalarına aynalsıp jürgen 160 mıñdan astam volontyor bar. 160 mıñ öte jaqsı körsötküş. Qalay öyleyiz, Tamiris, qoğamnın qanday müşeleri köbinesi volontyorlukka biyim keled? Alimettanu turgısına kelip qarasak. Әлеуметтану тұрғысынан әр адам волонтер бола алады. Және адамдар волонтерлікпен бірнеше себептен айналысады. Мысалы, біріншісі әлеуметтік капиталды жинау үшін, нетворкинг дейміз, соны кеңейту үшін адамдармен танысып, немесе өздерінің тәжірибесімен бөлісіп, немесе тәжірибе жинау үшін айналысады. Қосымша бенефиттері көп болып тұр ғой. Иә, сосын адамдар бір қоғамға тиісілілік білдіру үшін айналысады. Ол да әлеуметтану теорияларының бірі. Және альтруизмнің себебінен, өйткені альтруизм ол әлеуметтік нормалардың құндылықтардың бірі, сондықтан адамдар көп айналысады. Және менің ойымша, иә, жаңа айта кеткендей, бізде барлық адамдар бала кезінен, мысалы, мен де мектеп кезімізде біз жаз сайын, сенбі сайын мектептің ауласын жинап, гүлдерді суарып жүрдік. Соның барлығы волонтерлік болып саналады. Және мен ойымша сол волонтерлік құндылықтарды балаларда тәрбиелеу керек. Сосын бүкіл ел волонтерлікпен айналысатын болады. Жалпы волонтерліктің өзі аясы кең ғой. Мысалы, медицина саласындағы, білім саласындағы волонтерлік бар. Үкіметтік емес ұйымдардың біріктіру саласындағы азаматтық қоғам қалыптастыруда. Аясы кең, бірақ ақштағы Peace Corps ұйым айтады. Әлемде жалпы халықтың 2019 жылғы деректерге қарайтын болсақ, жалпы волонтерлердің 42% білім беру саласында шоғырланған дейді. Одан кейін волонтерлардың шамамен 30%, 20%-дай денсаулық сақтау саласында шоғырланған. Менің білуімше, Латиф, сіз осы денсаулық сақтау саласына қатысты. Өзіңіздің тәжірибеңізбен бөлісе отырсаңыз, сіз үшін бұл не, алғыс айту ма, ерікті жұмыс жасау ма? Жаңа бір сөзіңізді айттыңыз, өзімді үлгі есебінде көрсеткім келеді. Жалпы түпкі философиясы не де? Қайтып келейікші. Негіз медицина саласында өзіңіз білесіз, дәрігерлердің уақыты жоқ еліктілік жасауға, волонтерлік жасауға. Мен өзім туған кезімде өте ауырмен туған. Сол кезде мен ДЦП деген ауруға шалдығуыма сәл қалған, 12 күн реанимацияда жан таласып жатқан. Сол кезде бізге бір дәрігер келіп, бұл баланы шығарып алуға болады, бірақ қиын болады деп, өте сол кезде шешем 12 күн мен көрмеген. Бірақ сол дәрігер бір дәрілерді маған салып, мені сол осы дүниеде алып қалған. Оны мен кейін 4 жасында ма, 5 жасында білген. Сол кезде мен айтқан, мен дәрігер боламын деп. Сосын одан алдым, мен онкологияда терапевт болып жұмыс жасадым, онкологияда радиология бөлімшесінде жұмыс жасадым, бірақ өзімнің өмірім балдармен айналысу керек екен, сол 2016 жыл шешкем. Ол кезде де уже волонтер ерікті болып жүрген. 2017 жылдан бастап сол медицина саласында мен өзім сол балдарға осындай, қазір мен сияқты мерзімінен алдын босанған балдарға, және де туған кезінде травма болып, акушериялық травма алғандар, инсульт алғандар, балдар қазір Қазақстанда өте көп. Соларға туған кезінен көмек беріп, ерікті болып көмек беруді мен өзім шешім қабылдаған. Маған кезінде біреу көмек берген, сондықтан мен де қазір жас балдарға алғыс айту үшін көмек беремін. Жалпы медицина саласында бізде еріктілер көп пе? Өзге елдермен салыстырғанда қалай ойлайсыз? Өзге елдермен салыстырғанда Қазақстанда медицина саласында еріктілер өте аз. Оған бірінші ең үлкен себеп, медицина орындарына кіру үшін сізде медициналық кітапша болу керек. Медицина кітапшаңыз болмаса, сізді кіргізмейді. Ол медициналық кітапшаны жасау үшін аз дегенде әр 6 айында 30-40 мың теңгеге анализдер тапсырып, рентген түсіп, оның бәрін жасап, сосын кіруге болады. Біз өзіміз медицина саласында жұмыс жасаған екен, бізге ол өте оңай, біз себеп оның әр 6 ай сайын өтіп отамыз. Сіздер сияқты басқа адамдар оған келе алмайды, себеп
мисалы онкология бөлімшесінде жас балдарға кіріп, олар трубочкада және де капельницада жатқан кезде сіз оны көрсеңіз, сіздің миыңыз оған өте қорқып, жылап, шығып кетіп қалуыңыз мүмкін. Сондықтан медицина саласында Қазақстанда қазір еріктілер өте аз. Мен оны саусақтарыммен есептеп айта аламын. Бірақ қазіргі таңда 2017 жыл мен 2023 жылды салыстыратын болсақ, олар өте көбейді. Сондықтан медицина саласында Қазақстан емес, бүкін дүние бойынша 20% ол өте жақсы. Себеп ауру адамға көмек беру, ол адамға өте көп стимул береді деп айтсам болады. Бірақ енді экология, там волонтерлік ұғымдар көп қой. Бірақ медицина саласын қазіргі таңда көп адамдар таңдап жатыр. Тамирис, сізге қайтып келсек. Камбоджада болдыңыз, иә? Егер волонтерлікті Қазақстандағы волонтерлікпен сол мемлекеттегі волонтерлікті салыстырып қарайтын болсақ, ерекшеліктері қандай? Өзіңе қандай ой түйіп қайттың шет мемлекеттен? Бірдей ме жағдай? Менің білгенімше, Қазақстанда да осындай бағдарламалар бар. Ағылшын тілін үйрететін, мысалы, Hello Ауыл деген бағдарламасы бар. Ол біздің Назарбаев университетінде құрылған деп ойлаймын. Студенттер жаз бойы ауылда тұрып, балаға ағылшын тілін үйретеді. Бірақ менің басқа елге барып келгенім ол біріншіден, я, оларға көмек көрсету, екіншіден басқа мен местный адамдармен бірге тұрдым, сол мектепте тұрдым, балалардың қалай өмір сүретінін көрдім, сосын ол жердегі жоқшылықты көргесін біздің өмірдегі кішкентай нәрселерді бағалай бастадым. Және сол Камбоджаға келетін көбінесе волонтерлар, олар Еуропа елдерінен келеді, Қазақстаннан келген. Ол мен бірінші волонтер болдым осы мектепте, мен жұмыс істеген мектепте. Және біздің мысалы мектепте директор біз айтатын, балалар 10-15 доллар ғана төлейді айына деп ағылшын тілін үйрену үшін, өйткені оларда мемлекеттік мектептерде ағылшын тілі өте төмен дәрежеде үйретіледі. Бірақ басқа мектептерде, мысалы, 100 доллардай төлейтін мектептер бар екен Камбоджада, бірақ барлығының жағдайы келе бермейді. Сондықтан мен пайдалы нәрсе істеп келдім деп ойлаймын. Былай қарағанда жер көріп, ел көріп қайттым, екіншіден салыстырып қайттым, бірақ дәл сондай меніңше қызметті елде де атқаруға болатын еді, Қазақстанда да. Иә, көп адамдар маған сөйтіп айтатын. Мен өз ауылға бармадым деп айтқан. Иә, көп адамдар сөйтіп айтты, бірақ мен өз елімізде де мүмкіндігім келгенше көмектесіп жүремін. Мысалы, ағылшын тілін үйретпесем де, бірақ 2020 жылы мен UNICEF волонтерлерінің қатарында болдым, және сосын сол жылы тағы өзімнің волонтерлік әлеуметтік желілерінде волонтерлік проектімді, жобамды бастадым. Ол феминизм, өткені әлеуметтанушы болғандықтан феминизм туралы дұрыс мағынаны адамдарға жеткізу үшін сондай жоба жасадым. Және менің ойымша мүмкіндігім келсе көмектесуге болады. Көмектесуге болады. Әлі де көмектесем уақытым бар дейсің ғой. Yeah. Келесі сұрақ, Айбек мырза, сізге халықаралық әріптестік мәселелеріне тоқталып көрейікші. Еріктілік Қазақтың өзінің қанында бар дедіңіз. Бірақ дегенмен бір ғылым қалыптасқан негіз бар. Волонтерліктің негіздері мектепте оқытылады. Жаңағы Динаның айтып отырған әңгімесіне қарасақ, жоғары оқу орындарында үлкен жеткілікті деңгейде ынталандырады. Соңғы 10 жылда елімізде волонтерлердің саны көбейіп келе жатыр дедік. Кімдермен, қандай ұйымдармен байланысасыздар? Көбінесе Ресейдің халықаралық ұйымдарымен бе? Жоғары әріптестік қандай ұйымдармен қалыптасқан, және біздің еліміздегі волонтерлар үшін қандай мүмкіндіктер ашық? Мысалы, кез келген қазір осы хабарды көріп отырған азамат жасына қарамай, жасы 4-те болса да, жасы 10-да болса, 40-та, тіпті 80-дегі азаматтардың егер көңілі қаласа, үлкен үйде отырған, мысалы, тіпті зейнеткерлердің көп уақыты бір шетке мемлекетке барып, Камбоджаға барып, немесе Африкаға барып, мысалы, Европадағы жоғары оқу орындағы студенттер Дина секілді тұрақты түрде африкан балаларына ағылшын тілін үйретіп айтады, лашықтарда тұрып. Сондай қандай мүмкіндіктер қарастырылған?
Global Citizen дейді ғой, жаһандық азаматты тәрбиелеу мақсатында, жаһанның қада бар құндылықтарды бізге сіңіру мақсатында осындай бір коллаборация қарастырылған ба, ондай мүмкіндіктер бар ма? Өткен жылы Орта Азия елдерінің волонтерлік форумын өткіздік. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің қолдауымен осы елімізде өткіздік. Бес мемлекеттен, Орта Азия елдерінде бес мемлекеттен волонтерлік ұйымдардың басшылары келді, волонтерлік қызметпен айналысатын үкіметтің ұйымдары келді. Біз еліміздің барлық аймақтарындағы волонтерлік салада жүрген белсенді ұйым мүшелерін шақырдық. Ол жерде бір алғашқы екі күн бойы Түркістан қаласында және Көкшетау қаласында өткен. Екі күннен кейін барлық сол екі қаланы біріктіріп Астана қаласында қорытынды іс-шаралар ұйымдастырылды. Яғни бұл жерде бізде сол бес елдің арасында, Орта Азия елдерінің арасында олардың барлығында да волонтерлік қызмет көбісінде дамып келе жатыр енді. Орта Азия мемлекеттерінің ішінде қай елде волонтерлік қызмет кенже қалған деп ойлайсыз шамамен? Кенже қалған деген нақты қатты бір төмендетуге келмейтін шығар. Мынау бізде енді мынау Өзбекстан, Қырғызстаннан толық келеді, Түркменстаннан келеді. Түркменстаннан мысалы біз шамалы байланысқа шығу шамалы қиындық туғызып жатады бізде. Осы елдерде біз яғни бұл жерде сол тәжірибе алмасу барысында сол жаңағы Орта Азия елдер форумы аясында бір байқағанымыз, енді біз бәріміз енді қараймыз ғой, сыртта басқа өзге Орта Азия елдерінен алатын тәжірибемізден гөрі арасында беретін тәжірибеміз көп сияқты көрініп қалады кейде. Өйткені біз тікелей Біріккен Ұлттар ұйымының жаңағы ЮНИСЕФ бар, ЮНЕСКО бар, ЮНПИ бар, осылардың барлық бағдарламалары елімізде толық жүзеге асырып келе жатыр ғой. Одан кейін биылғы жылы 2023 жылы кеше ғана үш ай бұрын халықаралық волонтерлар форумын өткізді Астанада. Яғни ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің бастамасымен осы форум өткізілді. Бұл 33 елдің волонтерлары келіп қатысты. Ол жерде де үлкен тәжірибе алмасулар болды. Өзге елдер бұл жерде жалғыз біз Россиямен ғана шектеліп қалып жатқан жоқ. Ол жерде яғни Россияда сол жалпы елдердің қатарында ол жақтан да бір арнайы эксперттер келді, волонтерлік салада қызмет жасап жүрген негізгі волонтерлік ұйымдар келді. Бұл жерде барлық ұйымдар арасында әртүрлі тәжірибе алмасу, семинар тренингтер ұйымдастырылды. Жалпы қарым қатынас қазіргі деңгейде бар. Яғни бұл осы форум аясында бірден бір байқағанымыз Қазақстан өзіндегі волонтерлік саланың дамығандығын басқа елдерге тәжірибе ретінде көрсететін бір сәттер де болды. Сол жерді көрсетіп өттік. Одан кейін қандай кейстер бар ерекше? Мысалы жаңа Латиф Мырзан айтып жатқан өзінің өзі үлкен кейс, яғни бұл жалпы волонтерліктің бағыттарына осы жерде айта кету керек. Жалпы әлем бойынша 16 бағыты бар. 2020 жылы ашылған кезде 7 бағытын біз бастағанбыз. Жалпы мемлекет басшысының қолдауымен келтірген Біріккен Ұлттар ұйымының жалпы волонтерлік бағыты бойынша 16 бағыт бар. Соның ішінде про боно деген халықаралық термині бар. Сол про боно волонтер деген, яғни кез келген адам өзінің оқыған мамандығының маман иесі атанады ғой белгілі уақыттан кейін. Сол мамандығын қолдана отырып тегін қызмет көрсетті. Мысалы Латиф Мырза айтып отыр, өзі дәрігерді оқыды, қанша жыл бойы көз майын тауысып сол дәрігер мама дәрігер атанды. Ол дәрігер атанғаннан кейін арнайы емханалар жұмыс жасады. Ол үшін арнайы өзінің жаңа тұрақты жұмысы, жалақысы барлығы бар. Сол уақыт бос уақытында сол дәрігерлік дәрежесін пайдалана отырып бұл өзіне қажет жандарға көмек көрсетіп жатыр. Яғни бұл про боно. Осы про боно осы бағыттарынан біз үлкен бір кейс ретінде көрсетіп жатырмыз. Орта Азия елдерінің екінші форум аясында болып жатыр, олар қызығушылық танытып жатыр. Сонда менің түсінуім бойынша, мысалы Латиф Мырза, Қазақстанда жақсы дәрігерлер бар, айталық, иә? Өте мықты нейрохирургия дейік, жаңағы сүйектерді емдейтін дейік. Сол дәрігерлердің шоғыры мынау Орталық Азиядағы мемлекеттердің кенже дамыған медицинасы барып тегін қызмет көрсетеді. Иә, бір қарағанда туризмге де кішкене келіңкірейтін сияқты. Осындай кейстер бар ма, қызықты, уникалды мысалы? Мысалы мен өзімде ондай бір рет болмады, уже 3-4 рет болды. Мына Мешкеуге барғанда, Өзбекстанға барғанда, Қазақстан қайсы қаласына мен мысалы отпускқа және де командировкаға барсам, өзім тегін больницаларға шығып, мен осы жерге келдім, мен осындай дәрігермін, сіздерге осындай оқуын тегін өргетіп, үйретіп беремін деп айтамын. Өзіңіздің ғана инициативаңыз, иә? Иә. Сондықтан,
одан басқа волонтерлық, национальный волонтер сетке айтам, одан басқа конгресс акушер гинекологов неонатолог Қазақстан соларға хабарласам, солардың артында олар айтады, осы күні Латиф Мырза Түркістан қаласында болады дейді. Сол кезде олар хабарласқан соң мен барып ол оқуын үйретем. Одан басқа мен оның бәрін жазып YouTube-қа енгізем. YouTube-тың артында қазір Қазақстаннан басқа тағы Европа, Ресей, Орта Азия көп мемлекеттерден маған науқастар онлайн хабарласы, мен оларға онлайн тегін көмек көрсетем. Олар осы видеолар артында қазір 10,000-дан астам балаға көмек берілген, тегін 500-ден көп мамандарға, дәрігерлер, мейірбикелерге оқулар тегін өткізіп жатыр. Оның бәрі бір мен емес, менің қазір 35 оқушым бар, оларды тегін осында ерікті болып келе жатыр. Оның барлығы әлеуметтік жөнде қазір Instagram платформалар өте көп, YouTube соның артында көбейіп жатыр. Соңғы қай мемлекеттен хабарласты сізге? Осы апта маған Сибильден келді, Ресейден. Өткен айда, екі ай болды, Армениядан келіп, ем алып жатыр, осы жерде тұрып. Ондай науқастар қазірде өте көп, жас балдар келіп жатыр. Және де телефон арқылы хабарласып, видео арқылы оларға кеңес беріп, видео арқылы оларға ем беріп. Кеше де Қырғызстаннан келді, Бішкек қаласынан. Бала, онда қазір қарап жатырмыз. Оның барлық сол әлеметті жақсы дамыған соң көп адамдар қазір хабарласып жатыр. Қалай болғанда да бір сөзіңізде айттыңыз, медицина саласында еріктілер жетіспейді деп. Мәселен, шешімнің бір жолы, мысалы, медицина саласында бізде зейнетке шыққан азаматтар көп. Жаңа бір сөзіңізде айттыңыз, біздегі үлкен коллаборация Орталық Азия мемлекеттері. Біріктіретін элемент тіл. Барлығы орысша сөйлейді, қазақша сөйлейді, немесе Орта Азия мемлекеттерінің азаматтары бірімен әйтеуір түсінісіп. Медицина саласындағы ардагерлердің, мысалы, зейнетке шыққан дәрігерлердің мықты-мықты мүмкіндігі бар ма? Мысалы, қазір теледидарды қарап отырған жаңа ғылым докторы болсын, болмаса дәрігер болсын, аймақтарда жұмыс жасаған, аймақтағы ауруханаларда. Солар қалай бір жағынан туризм мен екінші жағынан еріктілікті ұштастыра алады? Профессионалдармен қатардағы салыстырғанда олардың қазіргі таңда уақыты көп, көпшілігі зейнеттегі. Бір осындай тұрғыдағы кейстер бар ма? Жалпы осы жерде бір жобаны айтып көрейін, яғни бұл жалпы өзге елдер емес, жалпы еліміздің ішінде жүріп жатқан ЮНИСЕФтің арнайы бір жобасын жүзеге асырдық. Өткен жылы, осы 3 жыл болды, қатарынан жасалып келе жатқан. Яғни бұл жерде күміс волонтерлық деген бар. Яғни күміс волонтерлық 20 жастан асқан кез келген азамат күміс волонтерлар тобына жатқызамыз. Енді халықаралық не бойынша солай, енді алтын волонтер деген енгізілмеген. Негізі күміс волонтер. Сол жерде күміс медицина волонтерлар деген біз жоба болды. Сол жоба аясында зейнетке шыққан дәрігерлерді, ол жерде акушер-гинекологтар болды, педиатрлар болды, терапевттер болды, жаңағы ВОП дейміз, қазіргі жалпы семейный дәрігер, солардың барлығын біріктіріп, 50 жастан асқандарды, ішінде енді шамалы әлі күнге зейнетке шықпағандар болды, бірақ басым көпшілік зейнетке шыққан дәрігерлердің басын біріктірдік. Әр аймақтан, әр қаладан 10 сонда дәрігерді жинап, арнайы орталыққа оқыту жұмыстарын жүргіздік. Яғни ол жерге біз арнайы жаңа эксперт сарапшыларды, тренерлерді шақырып, оқыту жұмыстарын жүргіздік. Яғни ол жердегі біздің мақсатымыз сол жерде әр аймақтан келген 10-10 дәрігерді жалпы оқытып, оқығанда ол өздерде дәрігер мамандығы ғой, сол енді волонтерлық бағыттарын араластырып отырып оқытып, соның нәтижесінде әр дәрігер өз аймағына, өз ауылына, өзінің қаласына, өзінің ауданына барған кезде сол жаңағы аяғы ауыр аналарымызды, еміз өлі баласы бар аналарды тегін сабақ берумен айналысатын сабақты жамал жүктеме ретінде ұсындық. Яғни олар сабақ нәтижесінде, мысалы, ең қарапайым айтайын, Қызылорда облысынан 10 дәрігеріміз келді Алматы қаласына өткен оқуға. Яғни олар барлық аудандардың ішінде қамтып, облыс басқармамен байланысып, сол дәрігерлердің ақпаларын жинап, соларға байланысқа шығып ұсынды. Содан кейін біз оқытып болғаннан кейін әр дәрігер өздері біз кемінде 10-15-20 жаңағы ата-ананы оқыту керек деп жалпы ұсыныс тастадық. Кейбір сол жерде қарап отырсақ, кейіннен жаңа нәтижесі келіп жатыр ғой, біз осынша оқытқан туралы шағын есептерін беріп жатыр. Қарап отырсақ, кейбір жаңа дәрігерлер өзінің уақытына байланысты сол біз айтқан 20 ата-ананы оқытып,
соларды сабақ беріп, тегін консультация берген. Ал кейбір кісілер 100-200 атанан оқытып кеткен. Бір жұмыс жасайтын зейнетке зейнет жасына жақындап қалған бір дәрігеріміз келді. Ол дәрігер айтады, ол өз барғанда бізден алған оқыты волонтерлікпен жәрі араластырған сабағын алған арнайы жа оқу құралдарын бәрін берілді. Апарып өзінің жұмыс жасап жатқан дәрігерлік емханасында барлық сол дәрігерлерді оқытқанда сол да барлығы бірдей уақытта, яғни бұл өзі бар арғай тренерлік жалғастырып, барлық сол емес дәрігерлік оқытып, арғайсында 30-дан қызметкерлер жаңа ата-аналарды оқытыңдар деп өз арғыр ұсыныс беріп, соның барлығын былайынан 500 ата-ананың жаңа сабақ алды деген есеп келген кезде, елең келген кезде өзіміз де таң қалып қалдық. Яғни бұл жерден де бір шегі жоқ бір қызмет тұр ғой енді. Потенциал, үлкен потенциал. Әр адамның өзі импровизация дейді ғой, мысалы қандай деңгейде ойлайды, өзінің уақытына байланысты әртүрлі шешімдер қабылдай береді. Яғни бұл жаңағы дәрігерлерден шығады, дәрігерлер, күміс волонтерларымыз осындай жаңа тегін консультациялық жаңа бағыт бағдар беріп емдеп отыратын кісілер бар. Волонтерлер бұл мәселеге шығармашылықпен келіп жатыр деген сөз ғой былай қарағанда, иә? Әрине, енді ішкі жан дүниесі нені қалайды сол сол бағытта келеді ғой. Жаңа бір сұрақ қойдым Тамелеске, қоғамның қандай мүшелері бейім келеді волонтерлікпен айналысуға деп. Ғалымдар айтады, көбінесе әйел адамдар волонтерлікпен айналысуға бейім дейді. Шамамен үш әлемде үш әйел волонтер болатын болса, бір ер волонтерден келеді. Бұл нені білдіреді деп ойлайсыздар? Жай қарапайым өмірдемізді қарайықшы, үйде бәріміз деген отбасымыз бар ғой, өсіріп жатқан ұл қыздарымыз бар. Сол балаға мейірімді төгіп жатқан сол әйел адамды аналарымыз ғой. Бәріміз де ананың мейірімді, ата-анамыз, әкелеріміз бізді өсіруге материалдық жағдай жаңа мәселені шешумен кеткен кезде үйде мейірімді де беретін, ақылды айтатын, бағытты көрсетіп отырған жаңа аналарымыз болады. Яғни осы жерде сол аналардың жалпы табиғи жаратылысы бір табан жақын болып келеді, сондықтан шығады. Келісесіз ба, Дина? Мен өзімнің тәжірибемнен мысалы экологиялық клубты алсақ, біздің клубта ер балаларға қарағанда қыз еріктілер көп. 100 студентінің 80% қыз балалар алады. Яғни бұл сіздің жоғары айтқаныңыз. Жігіттерді қай бағыттарға жұмсайсыз? 20 жігітіңізді. Іс шараларға көмектеседі, алып келу, алып беру, үлкен жүк көтеру. Да, жүк көтереді, иә. Бізде Евразия ұлттық университетінде 7 корпус бар, сол 7 корпусының арасында жүреді. Бұл ер адамдарға қарағанда әйел адамдардың белсенділігі білдіретін шығар. Адамдар өздерінің қабілетінше, мүмкіндігінше волонтерлікке қатысады. Мысалы, ер адамдар, Дина айтқандай, күш жұмсайтын жерлерде көптеу айналысса волонтерлікпен, ағаш отырғызу мысалы, немесе материалдық жағынан садақа беру, немесе ақшалай көмектесу, ол да волонтерлікке жатады ғой. Сондай мен мүмкін ерлер көптеу айналысатын шығар. Ал әйел адамдар, Айбек мырза айтқандай, мейірімділікті көрсететін қабілеттерде, әлеуметтік салаларда көптеу айналысатын сияқты. Статистикаға тоқталып көрейік. Жаңағы көбінесе мынау еріктілікпен сауатты түрде құжат жүзінде айналысатын еріктілер елдер Еуропаның елдері. Ең алда тұрған мемлекет Скандинавия екен. Данияда халықтың шамамен 67%, Норвегияда 62%, финдердің шамамен 58%, яғни 60% осы еріктілікпен профессионалды түрде айналысады екен. Саланы дамыту үшін не істеу керек? Менің ойымша, Скандинавия елдерінде волонтерлік көп дамыған ол ғажап емес. Себебі Маслоу пирамидасына қарасақ, ең жоғарында ол адамның рухани құндылықтары, өзін өзі тану тұрады. Және адамдардың материалдық тұрғысынан өздері уже құрылған, иә, материалдық тұрғысы. Сондай адамдар көбінесе көмектеседі деп ойлаймын. Және сол скандинавиялық елдер экономикалық жағынан өте дамыған. Сондықтан сол батыс елдерінде адамдар көпте айналысады деп ойлаймын. Ал бізде адамдар, иә, волонтерлар көп, бірақ көбінесе адамдар мысалы өздерінің жағдайын ойлайды, иә, қалай мен отбасымды асырасам. Сондықтан мүмкін көп адамдардың мүмкіндіктері келе бермейтін шығар.
волонтерлік ұғымының дефинициясы қандай және ол қаншалықты соңғы жылдары кеңейіп келе жатыр? Жаңа тек қана бір сөздің төңірегінде тоқталдық, еріктілікті қызмет көрсету дедік. Бірақ қай салалар жаңадан салалар пайда болып жатыр? Мысалы, жаңа дейін айтты еріктілік жөнінде экология, білім беру саласындағы еріктілік, денсаулық сақтау саласындағы еріктілік туралы. Бірақ кибер қауіпсіздік саласындағы еріктілік, жасанды интеллект саласындағы еріктілердің тобының пайда болуы, осындай жаңа бағыттар қалыптасып жатыр ма заманның ағымына сай? Қалай ойлайсыздар? Әрине, қалыптасып жатыр. Анау енді біз кешегі осы мамыр айында бір жобаны аяқтадық. Қауіпсіз интернет деген. Қауіпсіз интернет бұл жобасында кезге мектеп қабырғасындағы қазір енді жасөспірімнің барлығы екінің бірінде қолында не ғой, телефон ғой, енді ішінде әртүрлі әлеуметтік желіге кіреді, әртүрлі ойындарға кіріп кетеді. Сол именно осы қауіпсіз интернет деген жоба аясында соларға арнайы 2-3 сағаттан арнайы оқу жүргізілді. Яғни ол сайттарға қалай кіру керек, қайдала тіркелу керек, олардан қандай арнайы сұраным запростар дейміз, сұранымдар келіп атады, сұранымға қалай жауап беру керек, сіз қандай ақпараттарды оған беруге болады, қандай ақпараттар беруге болмайды, жеке жаңа банктік карточкаларды қаншалықты беруге болады, солардың барлығын оқытатын жаңа қауіпсіз интернет жобасында арнайы өз волонтерлар бізде бар, тренерлер бар. IT волонтерлар. Солар осы жоба аясында еліміздің бірқатар мектептерінде осы жоба аясында біраз оқулар жүргізілді. Яғни бұл осы жобадан кейін, бұл жоба басында енді кез келген нәрсе жобамен енді қазір бастап жатырмыз ғой, сол бастағаннан кейін негізгі нәрсе жаңағыдай әр волонтер өзінің импровизация арқылы өзінің жалпы қалауы, іш жан дүниесінің қалауы арқылы кез келген жүрген жерлерінде сол анау алған білімдерін ары қарай жан жағына таратып бір біріне түсіндіріп жалпы ауқым кеңіп баратыр деп ойлап отырмыз қазір. Өз өзінен табиғи түрде кеңейіп жатқан. Латиф мырза, жаңа туған нәрестелерді оңалту туралы көбірек айттыңыз, бірақ ата аналарға арналған мектеп деген жобаңыз туралы ашып айтқан жоқсыз. Бұл неткен жоба, қандай жоба, мақсаты қандай? Үлгісін қайдан алдыңыз? Сол бағана айтқан YouTube канал. Сол YouTube каналда әртүрлі диагнозлар, әртүрлі видеолар бар. Мысалы, жаңа ағыла пайда болды. Ер кісі мен әйел кісі бір-бірімен үйленіп, бір үйге шығып өмір сүріп жатыр. Оларда бала туды. Ол баланы 40 күнге дейін қалай ұстау керек? Бір жасқа дейін бала қалай даму керек? Қашан отыру керек? Қашан емектеу керек? Қашан басын ұстау керек? Соны көп ата-аналар қазір білмейді. Сондықтан қазір байқасаңыз, бағана дені сау балдар өте азайып бара жатыр. Аяқтары маймақ болады, мойындары қисық болады, омыртқасында сколиоз болады. Ата-ананың кесірінен, себеп олар қалай дұрыс баланы дамытуын білмейді. Сондықтан мен сондай ДЦП ауруына шалдыққан балдардан басқа дені сау балдарға да қалай жұмыс жасау керек, қалай олармен айналысу керек деген видеоларды түсіріп, оларды YouTube-қа және Instagram-ға басқа салаларға енгізіп қойған. Сол арқылы адамдар оны көріп, баламен қалай жұмыс жасау керекін видеодан үйреніп, өздері қаз балдарымен жұмыс жасап жүр. Ол не, тек қана Қазақстан емес, ол шетелде де, Европада да, Азияда да, қазір менде өз Африкадан да науқастар бар, ата-аналар бар. Сол орыс тілінен оның бәрін көріп, өздері жасап отыр. Волонтерліктің формасы әртүрлі болуы мүмкін. Мысалы, экологиялық волонтерлық деген концепцияны динасыз қалай көресіз? Өйткені, жалпы көбінесе жастардың ойындағы дәстүрлі концепция экологиялық деген көшеге шығып, ауланы тазарту, болмаса құстарды күту, енді былай қарағанда дәстүрлі қоғамдағы концептілер қалыптасқан экологиялық. Бірақ бір жаңа дүниелерді көресің де, мысалы біздің елімізде экологиялық волонтерлік туралы айтқанда ешкім қаражат төлемесе де құстардың сирек кездесетін түрін есептеп санап жүретін қариялар бар. Болмаса бір күттің қанша түрі Қазақстанда өмір сүреді, соны білетін азаматтар бар, иә, аңшылық, тіпті бөкендерді санап жүретін аға буын өкілдері бар. Солармен жастардың ортасында байланыс орнатылған ба? Жалпы экологиялық волонтерлық клубтың концепциясын қалай көресің жас есебінде? Және шетелдік бір тәжірибелермен салыстырып көрдің бе?
Biz öz, men özüm pedagog bolğansın, biz men özümün profesyonel ekologiyalık образованием жок. Болгандыктан biz экологияны педагогика ғылымына интеграция жасаймыз. Экологиялык педагогика болып сол ғылымды зерттейміз. Мысалы, тек бағыт сонда білім беру жағы ғой. Білім, да, біздің бағытымыз білім беру бағыты болып табылады. Мысалы, біздің студенттер бізге келгенде, или мұғалімдер мектептерден көп мұғалім бізге келіп, бізге экологиялық негіздерін үйретсеңіз қалай болады? Біздің де мектепте клуб ашсақ, ондай ойымыз бар. Неден бастаймыз дегенде, біз командамен бізде 10-15 адамнан ғылым адамдар, эко-еріктілер, организатор командамызда бар. Организатор. Сол командамен мектепке барып, директормен договорға отырып, мысалы, и мұғалімдерді оқытамыз. Өткені мұғалімдер олар білмейді, неден бастаймыз, бізде ондай экологиялық әдістемелік жағы ғой негізі сіздердің айналысатындарыңыз. Осы жерде экологиялық тұры бізде жаңағы әртүрлі ұйым бар дедік қой, ұйымның басын экологиялық. Мен бұны сұрақты қойғандағы мысалы еуропалық мемлекеттерде мұғалімдер саваннаға барады, балаларға пілді көрсетеді немесе маймылды көрсетеді деген секілді. Дәл соның егер біздің елдегі үлгісін алып келсең, жаңа табиғат аясына мұғалімдер мен жаңа жастардың бірге шығуы, ақбөкендерді күтуі, құстарды баптауы деген секілді. Мен бірнеше жаңа мысал келтіріп кетейін. Нақты мысал, мынау Шығыс Қазақстан облысында бір белсенді волонтерымыз арнайы орман, далада орман өсірумен айналысады. Бір адам өзі орман өсіреді. Бір адам қасында осы жастармен қарым-қатынас қалай деп жатсыз ғой. Жалпы соған ерім деген жалпы жастарды ертіп, арнайы сол қарағай жаңа ағашын жазық талаға шығып, соны көктемде сайын егіп отырады. Яғни соның санын көбейтумен айналысып жүр. Өзі ерікті түрде. Өзі ерікті түрде. Оған ешкім тапсырма беріп жатқан жоқ. Одан неше ағаш ектің деп есеп сұрап жатқан жоқ. Ерікті түрде мың ағаш екті деген кезде біз бәріміз жаңағыдай бір үлкен бір жаңалық ретінде сол кісіні іздеп кеттік қой. Сонда сен айтады ғой, жай бір табиғаттың несін аясын кеңейткім келді, таза ауа бөлетін жалпы ортаны көбейткім келді деп ол кісіні жаңа сол бағытта айналысып жүрген. Тағы бір мысал айтайық, бір волонтерлық топ бар, яғни бұл өзінің аймағындағы балабақшалардың ауласына келіп сол жерді көгалдандырумен айналысқысы келеді, айналысып жүр. Яғни балабақша немересі оқитын шығар балабақшада. Жастар ол жерде жүрген балабақша басшылығына келеді, яғни бір емес бірнеше балабақшаға барған. Сол балабақшаның аулаларына жақталда жаңағы әртүрлі жаңағы ағаштарды әкеп отырғызумен, соларды суғаруменен сондай айналысып жүр. Яғни ол бір бөлек бағыт оның өзі қарап тұрсақ. Сосын бір асыл мұра деген бағыт деп айтамыз, бірақ мынау енді таза әлеммен экологиямен тікелей байланысты. Мынау біздің тарихи ескерткіштеріміздің айналасын барып ретке келтіріп жүрген белгілі бір жастарымыз бар, ұйымдар бар. Яғни бұл жерде экологиялық ол да бағыт, бірақ ол кісілердің негізгі алған бағыты жаңағы анау келе жатқан жаңағы ескерткіштерді, әртүрлі табиғи жағы тарихи жерлердің барлығын сол жердің барлып, сол жердің жаңағы экологиялық несімен айналысады ол кісілердің бағыты. Яғни бұл жерде бізде әр бағыт бойынша, әр неден тақырып бойынша дамып келе жатыр жаймен. Мен білуімше, мен достарым далаға барып, степке барып, сайғақтардың, жаңа туылған сайғақтарды санап жүрген, ол да волонтерлік болады. Және ЮНИСЕФ-пен мен 2020 жылы Plastic Free деген бағдарламада қатыстым. Ол жерде біз бастауыш сыныптың балаларына бір рет қолданылатын пластиктің зияны туралы сабақ бердік. Біріншіден мектепке баруымыз керек болатын, бірақ пандемияның кесірінен онлайн өткіздік. Дегенмен мен серіктесім екеуміз 80 балаларға жуық сондай сабақ бергіздік. Мен де осы шараға қатысқан секілді Plastic Free деп. Өткені онлайн жаңағы ағылшынша үйреніп жатқан балаларға ағылшын тілінде пластиктің жаңағы қатері жөнінде фильм түсірген болатынбыз шағын. Демек формалары көп. Әрине, әртүрлі. Заңға келсек, волонтерлік жөніндегі жақында қабылданды. Қабылданғаны көп уақыт бола қалған жоқ, 2016 жылы.
сол туралы пікірлеріңізді білгіміз келеді. Және алдағы уақытта өзгерістер болатын болса, не еліп ескерілуі қажет деп ойлайсыздар профессионал есебінде? 2016 жылдың 30 желтоқсанында волонтерлік қызмет туралы заң қабылданды. Ол заң қабылданған кезде сол қабылданғаннан кейін біраз волонтерлік бағытты қолдауға арнайы жобалар бөліне бастады. Волонтерлік қызметті елде жалпы анау арнайы мемлекет деңгейінде дамыту басталды. Одан кейін 2022 жылы өткен жылы бір жыл болып жатыр. Волонтерлерді дамытудың мемлекеттік қолдау стандарттар қабылданды. Яғни бұл жерде волонтерлерді, волонтерлік ұйымдарды, волонтерлік топтарды мемлекет деңгейінде қолдау, яғни бұл жерде аймақтарда жергілікті атқарушы органдардың барлығы осыны қолдау көрсету, арнайы волонтерлік жобаларды жүйелі түрде жүзеге асырып отыру туралы бұл стандарт бекітілді. Бұл бойынша енді кез келген қазір волонтер бұл жерде волонтер болу үшін де көп көмекті жағдайлар қажет. Мысалы жай ғана жаңа табиға мысалы дәрігерлерге қажетті болса, мысалы бала емдеуге оған қажетті арнайы медициналық құрал жабдықтар бар. Қажетті жаңағы оның ең қарапайым жаңа қолға кетін жаңа қолғап дейміз ғой, перчатка. Адамдар жаңағы бір ретті қолданатын. Оның өзі мысалы қаржы тұрады. Мысалы дәрігер ретінде өзі уақытын қиып кеп тұр, ол қалтасынан қаржы шығарып жаңағы арнайы перчаткасын, мақтасын, спиртін, бұның барын алу оның қалтасына деді. Яғни осы жағында мемлекеттік жағынан осыған қолдауға байланысты әртүрлі жобалар қазір бөлініп жатыр. Мысалы волонтерлік жобалардың мысалы кейбір кезде бізде түсінік қалыптасып келеді, волонтерлік осынша жоба бөлінді, осындай қаржы бөлінді деген кезде тегін волонтер болып жүргендер қайда деген сұрақ туындайды. Бұл жерде волонтер ол қаржыны тікелей қалтасында жалақы ретінде алмайды. Яғни оның жұмысты жүзеге асыру үшін қажеттіліктерді сатып алуға, соларды төлеу үшін қолданылатын қаражаттар. Осы бағытта мемлекеттен әртүрлі осы жобалар аясында волонтерлердің басын біріктіріп, сол жұмысты жүзеге асыруға үлкен бір көмегін тигізеді. Қазіргі енді біздің заң аясында осы волонтерлік жобаларды мемлекет деңгейінде беру, жергілікті атқарушы органдар тұрақты түрде соны қадағалап, тұрақты түрде сол көмектерді беріп отыру. Яғни ақпаратпен қолдау деген де бар. Мысалы өздеріңіз енді бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерісіздер ғой. Белгілі бір кешегі елімізде болған төтенше жағдайлар бар ғой, Апай облысындағы әлі ұмытыла қойған өрт бар, Қостанай қаласындағы өртіміз, Екібастұздағы қыстың күні жаңағыдай мұз құрсауында қалған қаламыз бар. Осы жағдайда барлық елдің волонтерларын біріктіруге келген кезде әрине сіздердің көмектеріңізге жүгініп жатамыз, өйткені осыншай көмекке осынша жалпы волонтер қажет, осынша қайырымды жандардан осынша қаржы керек деген сияқты. Яғни бұл жерде сол ақпаратпен қолдауға да осы мемлекеттік жаңағы мемлекет деңгейінде осы заң аясында көмек беру жағы ақпаратпен қолдау көрсету керек дегенде заңда арнайы жаңа пункті бар. Яғни осы негізінде кез келген волонтерлік ұйым өзін жасайтын волонтерлік қызметін келіп жергілікті атқарушы органға келіп ақпаратпен қолдауға арнайы хабарландыру жасауға не сұрай алады. Яғни бұл жерде мынау медиа ұйымдар осы еріктілерге ерікті шараларға көмектесу аясында қаншалықты белсенді? Бұл жерде мен енді осы соңғы 3 жылда осы нақты осы орталықта жүргеннен кейін қаншалықты енді салыстырмалы түрде алып қарайтын болсақ 20-шы жылмен салыстырғанда қазір деңгей жоғарылады, өсті. 2020 жылы волонтер жылы ашылды, волонтер жылы жарияланды деп жалпы бір дүркін жалпы хабарландыру болды, одан тоқтап басылып қалған болатын. Мынау енді біздің төтенше жағдайлар, мысалы содан кейін мынау біздегі жаңағы елдегі коронавирус COVID-19 дейміз ғой, сол аурудың кезінде өзі бір қажеттілігін көрсетіп қойды. Түркия елінде болған жер сілкінісінің кезінде Арыстағы, Мақтааралдағы мысалы төтенше жағдайлардың кезінде барлығында ақпарат құралдары өздері тікелей қызығушылық таныта бастады. Қазірдің өзінде әртүрлі мынау орталықтар, әртүрлі телевидениеден, газеттен, радиодан хабарласып жатады. Біз белгілі бір жаңа газеттің санын, бағдарламаны волонтерлікке арнайын деп едік. Осы тақырыпқа жасаймыз, соған волонтерлік ұйымдар бар ма, белсенді волонтерлер бар ма деген сияқты бір қызығушылық артып келе жатыр. Енді жоғары деңгейіне жеттік жетпедік деп мен оны айта алмаймын, өйткені оның сарапшы ретінде нақты бір деңгеймен салыстырып айту керек қой, оның нақты деңгейін әлі көрген жоқпыз. Бірақ енді өткенмен салыстыратын болсақ жоғарылап келе жатырмыз. Сіз екі проблемаға үлкен тоқталдыңыз. Біріншісі қаражат жағы, яғни көбірек қаражат бөлінсе мынау ұйымдастыру шараларына. Екіншісі маман тартудың қиындығы және маман тарту, еріктілерді көбірек тарту үшін медианың көмегі болуы қажет, медианың насихаты болуы қажет. Тағы қандай қиындықтар бар салаларда? Салада жаңа сіз айттыңыз, медицина саласына көп келе бермейді еріктілердің тобы, өйткені жаңағы сертификациялау
belirli bir ruhsat kağıtlarını alu oğay emes dediniz. Tağı kanday meseleler var? En manızda meseleler sol iki yıl esepteled. Mesela men turalı köp adam bilmeydi. Мен сол эч кичкентай эки жоба жүргүзем, ол адамдарга калай жеткизүү туралы. Сондуктан азыр мисалы сиз мен чакырып отурса, ошол телевизияны, мен эртең осуну 20 адам көрөт. Ол 20 адам 100 адамга айтат. 100 адам 200 адамга айтат. Сосын алар YouTube'ка кирип жана да Instagram'а кирип менин телефон номерим табып, YouTube'дагы сиздин каналыңыз калай аталат? Латиф Барпиев деп. Өзүңүздүн атыңыз менен аталат. Өзүм мен атам. YouTube'ка кез келген атана кирсе, онда әсіресе сал ауруына шалдыққан балалар тәрбиелеп отырған ата-аналар болса, сіздің ақыл кеңесіңізді тегін ала алады. Одан басқа сол басқа адамдарға жеткізу осындай платформалар бар, осындай дәрігерлер бар, көмек беретін деген сол ең маңыздысы сол жеткізу медиа арқылы және де басқа. Шамамен қазір қанша дәрігер салада осындай еріктілікпен айналысады деп ойлайсыз? Шамамен кені кейбір салаларда қажетті, мысалы, маман жетпейтін секілді, иә? Көз көрмейтін азаматтар қаншама? Былай қарағанда, жаңа гинекология мәселелеріне тоқталдыңыз осы саладағы еріктілер. Олар өте аз. Қанша пайыз екенін мен білмеймін, бірақ менің әріптестерім көбісі, мысалы, мен басында 2010 жыл біреу болған болсам, қазір біз 500-ден астам дәрігерміз. Себеп олар мен көргенім істеп, олар да істеп жатыр. Сондықтан ең жақсы керек болып тұрған бұл үлгі болу. Үлгі болсаңыз, адам көбейеді. Тағы бір сұрақ, пандемияның тұсында жаңа айттыңыз бір сөзіңізде, Айбек мырза. Бұл сұрақ Линаға да, Тамириске де қойылады. Жалпы волонтерлық, еріктілік көмек көрсетудің формалары әртүрлі. Мен білуімше, пандемияның кезінде Америка Құрама Штаттарында жастар, студенттер, сіздер секілді жастар көбінесе қарттардың үйіне тамақ тасумен айналысты. Өйткені пандемия кезінде үлкен рискіге тап болғандар осы денсаулығы нашар азаматтар, олардың көпшілігі өмірден өтіп кетті, көпшілігі жаңа халықпен байланысу мүмкіндігінен айырылғаннан кейін көбісі қорқып үйінде отырып қалды. Дәл осы кезде ақштың жастары үйлерінің ішіне кірмесе де алыстан тамақ тастап кетіп отырды үлкендердің, жаңағы мүмкіндік шектеулі азаматтардың үйіне. Бізде Қазақстанда волонтерлік қандай әрекеттер көбірек орын алды және волонтерліктің қай формасы тұрғысынан көмектесті волонтерлер? Енді әрине ол 2019-ды ұмытпаймыз ғой, санамызды көкейімізде қалып қойды деген әйдеген жыл ретінде. Біздегі жаңағы өзіңіз атап өткен азық-түлікпен көмектесу ол әрине ол бізде де қарқынды дамыды. Мына үлкен сауда орындары арнайы жаңағы азық-түлікті әр отбасына, әр қарияға жеке-жеке белгілі бір мөлшерде жаңа іріктеумен айналысқан белгілі топ болды. Одан кейін тасымалмен айналысатын автоволонтерларымыз болды. Автоволонтерларды да мысалы әлеуметтік желіге хабарландыру беріп отырып жинадық барлық аймақтарда. Яғни белгілі волонтерлар тобы өздері сауда орталығына келіп тамақтарды жалпы сұрыптаумен айналысады. Әр үйге жаңа бір екі келі қанты, екі келі майы, шайы деген сияқты бөліп отырды. Барлығын жеке жеке арнайы қалтаға салып отырады. Автоволонтерлар келген кезде қажет, бізге арнайы жаңа әлеуметтік желі колл-центр бар, жедел желі дейміз, соған хабарласқан отбасыларының тізімін, солардың мекенжайын, телефондарын беріледі. Сол бойынша автоволонтерлар аралап таратумен айналысты. Енді медицина саласына келетін болсақ, бізде волонтерлар дәрігерлер жетіспеу, дәрігерлер ол жерде жаңағы техникалық мамандар дейміз ғой, жаңағы арнайы заттар, дәрілер тасуы қоймадан, барына жаңағы демалатын газ баллондарын тасудың өзі, әр жағын неге ауыстыру, солардың барлығымен волонтерлерге ақ халат киіп, жаңағы арнайы жаңағы киім бар ғой өзі сол кезде, сол киімді киіп волонтерлер сол дәрігерлеріне жалпы емхананың ішіне кіріп кеткен жағдайлар болды. Кіріп кетіп ол жерде волонтерлік қызмет айналысты. Яғни барлық ішін тазалау менен, жалпы кісілерді алып келу, орналастыру менен, ал ең ақ дәрігерлер тек емдеумен айналысып жатты. Сондай жағдайда волонтерлар ешқандай дәрігерлік білімі болмаса да соған жаңағы екі көзді жұмып, екі қолды тек қолды алға деп отырып сондай айналысумен жұмыстар жүргізілді бұл медицина саласында. Демек сол кезде Қазақстандағы волонтерлік мектептің бір серпілісі болған. Серпілісі болды, иә. Сосын халықтың да волонтерлардың қатарына қосылуға бір жалпы ниеттің жалпы көбейгені бір сол жерден бір байқалады. Яғни кез келген негізі кез келген жағдайда бір қиындыққа ұшыраған кезде бір бірімізге көмектесіп жанашырлық қатты жанашырлығымызды бір дамытып кетеміз ғой. Яғни сол волонтер жылы жарияланып жатыр.
COVID pandemiyanın басталуы бир әрине ол енді бір үлкен бір қасірет, бірақ соның ішінде волонтерлік қызметті дамытуға келген кезде сәлде болса да бір серпінісін көрсетіп кетті. Волонтерлік деген былай қарағанда көпшілік айтады, жаңа феномен деп, бірақ шын мәнінде көмектесу жан-жағымызға бұрыннан бар дәстүр, қанымызда бар дәстүр десе де болады. Оның сыртында халықаралық феномен, әр елде әр түрлі формада жұмыс жасайды, және әр елдің экономикалық мүмкіндігіне қарай дамиды былай қарағанда. Бірақ COVID дәуірі бір ортақ формалардың қалыптасуына, адамдардың азаматтың бір-бірінен әр елдегі үйренуіне мүмкіндік берді. Дегенмен де мынау алдағы уақытта медицина саласындағы еріктілердің саны әлі артады деген үміттеміз. Бүгін студиямызға келіп мынау ұйымдастырушылық бағыттағы, медицина саласындағы, экологиялық бағыттағы, жастарға, жасөспірімдерге көмектесу бағытындағы еріктілерді шақырып, осылардың ойын тыңдауға тырысқан болатынбыз. Студиямызға келіп ой қосқандарыңызға үлкен рахмет. Хабарды қайталап көрем дейтін болсаңыздар, абай tv.kz сайтын бір қарап шығуларыңызға болады, және абай арнасының ютубтағы каналын бір шолып шығуларыңызға болады. Уақыт білгендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар.